мынаны сіздер предварительно уже отметкасын аттыңыздар ма? Тексеріп көрдік. Так. Проектор үшін кестік, бір екі вопрос бар. Үй түсіп тұр, үй сосын бір площадка. Аха. Сол шешілсе болды бар. Көшеден басталады, и ана неге Всё. тәуелсіздікке шығады. Ұзындығы? 2 километр. Назарбаев даңғылынан тәуелсіздік 25 жылына дейінгі жаңадан жолдың құрылысы жоба құны 570 миллион теңге тұрады. 500. Ұзындығы 2,1 километр. Жол 2 жолақтан тұрады. Жарықшаммен және автотұрақтармен, жаяу жүргіншілер жолдарымен қамтылған. Жоба құны 570. Биыл 24 жылғы республикалық бюджеттен 200 миллион теңге қаржы қаралып отыр. Бізде жобалаушы ТМ проект қой да? ТМ проект. Бұл енді жоба барысында барлығын енді көбінесе мынау Сырдария өзеніне шығатын жаңағы немен еді, Арай мөлтегі бар, бер жағындағы мынау Деу қыстағы дейміз ғой енді мөлтегі бар. Соның арасынан өткізіп жүргізген, енді бұның бойында үй, жай ешқандай мәселе жоқ қой. Кедергі болған жоқ қой. Жолдың ені қанша дедік? 8 метр, 8 метр. Енді сондықтан бұның ең екі үлкен маңызды көшенің ортасын қосатын жақсы жоба деп осыған шешім қабылдадық. Бұл жолды біз сапалы, уақытылы игеріп алуымыз керек. Жарық шамдыр, освещениесімен и жаңа автотұрақтар қаралған, автотұрақтар. Жаяу жүргіншілер жол қаралған. Солай ғой бізде жобада барлығы. Бізде тағы 96 көшеміздің жобалау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Онда биылдыққа осыларды жүзеге асыратын боламыз. Көбінесе біз деген енді шет аймақты алып отырық. Шет аймақтар негізгі шет аймақтарымыз. И жаңағы қалған 15 қара жолымызды үлгіртіп алсақ, осыны халықтың, елдің игілігіне тапсыратындай. Енді құрал жабдықтарыңыз, материалдарыңыз бәрі дайын. Жәке, енді ең маңыздысы қазір енді екі үлкен жобаны алып жатсыздар, бастап жатсыздар. Сондықтан тез бастап осыны жұмысқа кірісуіміз керек. Қанша осы жолды салсақ, мәселеміз шешілер еді.